Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, осы қазір 6 шілде күні көтеріліс болайын деп жатыр. Ол деген жаңағы халық жағынан, оппозиция жағынан Әбіләзов көтеріп жатыр. Екінші жағынан билік тойлайын деп жатыр. Осы тығырық айналып келген бір тығырықта. Мыналарда дайындалып жатыр, мына жақта дайындалып жатыр. Бір соғысқа дайындалып отқан сияқты да, бір қырсауға айналып келгенде. Енді ол тығырық қой. Саяси тығырық бұл айналып келгенде. Енді осы тығырықтан қалай шығамыз? Осы тығырықтан шығатын бір ұсыныс болу керек қой. Бұдан қалай шығамыз? Әрбір адам соны ойлап жүру керек деп ойлаймын. Ол тығырықтан шығатын бейбіт жол іздеу керек. Сіз қалай ойлайсыз? Қалай бұл тығырықтан шығуға болады? Бұны енді бейбіт жолмен. Қазір қазақ халқында болып жатқан осы оқиғалар, бүкіл әлемде болған оқиғалар да соның бәрі жиналып келді. Енді оны Ғиса пайғамбар айтқан құзғындық деген да. Яғни мен көктен түскенде қай жерде боласың дегенде, қай жерде құзғындар көп жиналса, мен сол жерде боламын деген. Яғни бүкіл әлемдегі бір ең бір ой пікірлердің сондай көзқарастарының жиналған жиынтығы ғой. Сондай көзқарастарды Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымыз былай деп айтып кетті. 72 жиынтық топ болады деген да. Соның дейді біреуі ғана сол жол табады, 73. Қазір қазақ халқында осы 72 емес, 73 емес, бір 75 түрлі көзқарас бар. Негізі 76 таңба, 76 болу керек. Біз 76-ға әлі көтерілген жоқпыз. Негізі қалыптасып болды, 75 түрлі көзқарас бар. Яғни 75 түрлі белгілі білімге, ақылға, әдеттерге негізделген осындай топтар бар. Бәрі қайналып келгенде бақытты болдың жолын іздейді да. Бұл бақыттың жолы. Қалай бақыттың оны? Енді оны Назарбаев, мен тек бір өзім басқарсам сені бақытты қылам деп отыр. Бәрі сендерге, тіптен сенің қандай рухани қайда жүретініңе дейін, мен осы сызып беріп отырамын деп отыр да. Отырып, сөйтіп оны тоқайыпты, сондай қып жүгіртіп қойып отыр екордаға. Енді Әбіләзовтікі болса белгілі, ол енді сол ана еуропалық жүйені жарлап болды. Біз сотымыз былай беру керек деп. Бірақ бұның бәрінен айналып келгенде біз бақытты болмаймыз, бұдан қоғам түзелмейді ешқашан да. Оны қазақты бірақ сөзімен айтып кеттім, құдайсыз құрай сынбайды деген да. Яғни біз адамдықпен ғана бақытты болуымыз керек та. Ол енді сондықтан енді ол адамдықты қалай іздейміз дегенде, оның да дайын үлгісін Алла тағала кезінде бізге беріп көрсетті да. Ол рухани, біз қалайда қазақ халқын рухани оңайды, яғни ақылдың деңгейін көтеру. Осы ата жолында сол болды. Ол батаменен ел көгерер деді. Яғни біздің әр қайсымызға бөлек-бөлек өзінің ата-аналарымыз арқылы, әуле әмбелер, құдайлар арқылы Құдай бізге ақыл бере бастайды. Ұсынысты мен осы уақытқа дейін айтып келе жатырмын. Бұл ұсыныс бірақ жағдай жар, біз ата дәстүріне келіп ол ар білімі. Оны шәкәріміз атамыз айтып кеткен. Адамдар бірін-бірін мына тартып алушы бақытты боламыз дейді. Немесе бір басшыны қоямыз да сол арқылы бір бақытты боламыз дейді. Оның бәрі бақытқа баратын жол емес деген. Оқытқан деген ар білімі керек деген. Ар білімі арқылы біз қоғамды түзете аламыз мінекей. Енді айналып келгенде сол арды қалай меңгертеміз, оны кім меңгертеді деген сұрақ туындайды да міне. Қияны ғылым мектебі ашылу керек. Міне зерттейтін. Ғылым мектебі алтын қазір біздегі тұрған, осы дайын тұрған бізде тұрған амалдар бар. Осыны көбейту керек. Ұсыныс, яғни ғылым мектебін ашу керек. Ғылым мектебін ашу керек. Бірінші адам бірін-бірін ұғына білу керек та міне. Бізге ғылым мектебіне керек, ақыл туралы білім керек бізге. Жақсы аға. Енді деген практичный дейді ғой. Яғни ол деген ғылым мектебін ашқан шейін біраз уақыт өтеді, ол деген билікпен халық бірін-біріне жауап болды. Ол қашан бірін-бірін түсінеді ол белгісіз. Мен баяғыдан бері айта алмай келе жатқан бір нем бар, ұсынысым бар, соны айтып кеткім келеді аға. Қалай біз осы бейбіт жолмен осы тығырықтан шығамыз? Жаңа сіз айтып кеттіңіз дәстүр, ата дәстүр деп. Әрі дұрыс айтасыз. Мен де сол ата дәстүр туралы айтқым келіп отыр негізі айтып келгенде. Қазір біздің билік қоғамға президент сайлау емес, қазір бізге деген бір жеті адам сайлау керекпіз. Халықтан шыққан, халықтың сенімін тудыратын, халық сыйлайтын бір жеті адам сайлау керекпіз. Солардың үкімі жұмыл керек. Ол жеті адамдар қандай болады? Мен мысал келтіріп кетейін. Мен деген енді бір
соны осы менікі дұрыс деп атқан жоқпын. Бұл ұсыныс қана, жай ғана. Ол жеті адам кім болу мүмкін? Мысалы, ата жолынан сіз аға. Сіз сенеді ғой, сізді ата жолдағы адамдар көбі сыйлайды, сізге сенеді. Сіз болсыз, бір адам бір болды ма? Екінші, мұның Тоқпар Әубәкіров деген батырымыз бар, космонавт. Адамдар оған сенеді, сыйлайды. Үшінші, мысалы, мына Арман Қуанышбаев деген бар. Сөзі де дұрыс ойлап қарасаң, білімі бар, аруақты қолдама, қолдамайма, енді түсіндірмей шыны керек. Бірақ енді деген иманды жағынан келетқан, негізі бұл адамдар әртүрлі саладан болу керек. Арман Қуанышбаев үш адам болды ма? Төртінші адам, енді өзге ұлттар бар ғой, Ассамблея Народов Казахстана деген бар, сол басқа ұлттардың атынан бір адам болу керек, сол жаңағы председатель Пропопенко деген бар. Мен жақсы танимын, одың кезінде интервью аламын, сол болсын басын. Төрт адам болды ма? Бесінші адам мына деген шетелде жүрген талантты режиссер, осы Болат Атабаев деген бар, ағамыз бар. Соны шақырсақ, ол келеді міндетті де. Бес адам болды ма? Ал алтыншы адам саясаткер, осы жастардың арасынан шыққан, жастардың арасында осы биліктің басында жүрген адамдардың да жастары сенім тудыратын адамдар бар. Соның ішінде саясат Нұрбек деген бар. Мысалы, сыйлайды адамдар оны, жастар сыйлайды, сенеді оған. Сол адам болсын. Ал жетінші адам биліктің адамы болсын. Ол деген жаңағы генеральный прокурордың өзі болсын. Осы жеті адамды біздер сайлау керекпіз. Осы жеті адамның жаңағы сөзі заңды болу керек. Бірінші заң қандай болу керек? Бірінші заң оппозиция президентті соттауға қақысы болмау керек. Президент оппозицияны соттауға қақысы болмау керек. Сонда жаңағы напряжение дейді ғой, сонда напряжение жаңағы қоғамдағы напряжение болмайды, бірін-бірінен қорықпайды. Билік оппозициядан қорықпайды. Оппозиция биліктен қорықпайды, бірін-бірін соттауға оларды қақысы болмайды. Сондай заң қабылдау керек осы жеті адам арқылы. Содан кейін мына жеті адам бірігіп жаңағы саяси қудаланған адамдарды қамау отыр ғой көбі. Солардың ісін қайта қарап, соларды мүмкіндік болса бостандыққа шығару керек. Ол екінші заң қабылдайды. Үшінші заң, мына Әбіләз айтып отыр ғой, мен келемде Назарбаевты отырғызамын дейді. Ол өте қате сөйледі. Және де қасындағы 200 адамды отырғызамын дейді де. Олар деген жаңағы жемқорлық, жаңағы халықты тонап болды деген сияқты әңгіме айтады да. Расында олар деген мүмкін әкесінен қалған мұра емес қой. Расында олар деген жаңағы байып болды. Әбден жаңағы байып, азып болды байлығынан. Бірақ соларға біздер ақталу шоға мүмкіндік беру керекпіз. Сонда ғана біздер осы тығырықтан амалмен шығамыз ба деген ойым бар. Мен осы жаңа ұсынысын орысша дұрыстап айтып кетерім. Және сіздің қасыңызда отырып сөйлеген өте ыңғайсыз саған маған. Өткенде сіздің мысыңыз басып отырады да адамды. Сөйлей алмай қалып ойымнан шатасып кетемін де. Осы тығырықтан шығуға болады ау деген ой бар менде. Әрине бұл жаңа ұсыныс қана, ой ғана, оны дұрыс деп отырған жоқпын. Егер де сіздің ұсыныстарыңыз болса, телефон арқылы маған хабарласып, ақылдасуға болады да. Мен сонда ойға келіп отырмаған. Енді мен бұны былай қылам. Мысалы, бір жағынан кісілік тұрғысында енді дегенде сенікі дұрыс осылай болса, әрине халықты бір жақсылыққа, мейірімділік жол, мейірімділік жол. Бірақ мынандай қазіргі халық осы тұрғыда бір бала сияқты, қайда барарын білмей отыр да. Анау былай айтады, қазір осыны сені айтып отырсың, осыны көбісі тыңдамайды да, оны керек етпейді де. Өйткені анау тұрған Сәрсенбаевтың өзінің ойы бар, Шахановтың өзінің ойы бар, олардың бәрі сені бір осы біреуді кісі қылып қояды дейсің. Біз қазақта бір іштарлық деген нәрсе бар да. Біздің іштеріміз тарылып кеткен, мұндай кісілікті бір қалыпты қабылдап, осы дұрыс екен көрейік деген ол болмайды ешқашан да. Бұл келмейді де, болмайды. Себебі неге? Қазір халық бала сияқты. Бұл жерде бір ақ нәрсе керек қазір бізге. Қалайда біз осы тығырықтан шығасын қазір мына ұйқыдан ояну керек халықты. Қазіргі келген Құдайдың ойы қалайда біз бірлігімізді сақтау арқылы ел биліктің ішінен өзі бұзып жарып шығады. Халық соны сайлау керек. Ол парламент арқылы көпшілікпен басқарамыз деген ақымақтық та. Қазірдің өзінде біз парламенттік жүйемен отырмыз да.
Ол парламент не отыр? Жоқ, парламент қазір. Бізде тек Назарбаев басқарып отыр. Жоқ, бізде қазір Назарбаев жоқ. Бізде қазір Тоқаев, Тоқаев пен Назарбаев парламент болып отыр қазір. Қараш, жоғары парламент. Өткен неге? Ол кукла бар ғой жай. Енді қараса, Тоқаев айылда өзінің амалын бәрі орындап отыр. Ол сол тек қана Назарбаевқа айтқаны өткен жоқ. Тұра тұр енді. Қазір Тоқаев та адам ғой. Ол да өзінің адамдарын қойып отыр. Ол өзінің ойын жүргісі келіп отыр. Оған баста уәдесін алып қойған, оған Назарбаев оны тықпалап отыр. Яғни айтқанда парламенттік жүйемен басқарылып отыр да. Бізде қазір президент бір емес, екі болып тұр. Парламент болып тұр да. Президент қазір екі болып тұр. Сенің де ұсынып отқаның жеті адамды сайлап, біз соны парламент қылсақ дейді. Ол болмайды. Ол болмайды. Себебі мен мына тығырықтан шығу үшін ғана. Жоқ. Сенің тығырықтан шығу солсын, оған пәтуалы болу керек. Яғни сенің айтқан сөзің Құдай оны қолдап хикметімен ескертетіндей болу керек. Бізге бұл жерде не керек? Бізде қазір ең бірінші ақпараттық жүйе түзелу керек. Міне, кілт қайда тұр? Кілт қазіргі тұрған ақпараттық жүйе. Елбілікті өзгертуіміз. Бүгіл ақпараттық жүйе деген назарға қарап тұрса қалай өз біздің? Назар жоны өзгерту керек. Қосыны қалық. Билікке байланысты ол бәрі. Неге өзгеріп? Ішінде істедім ғой, білемін мен оны. Ал халыққа байланысты. Халық көшеден сен билікті өзгерт деген кезде, бұл ақпаратты өзгерту керек. Ақпарат өзгеретін болса, осы жақсы сөздер халықтың арасына тарайтын болса, жақсы Құдайдың үкімі болатын халықтың арасына тарайтын болса, халық тез оянады. Ақпараттық жүйені өзгерту керек. Ол болады. Ол халықтың қолында тұр. Әулиенбейлердің басына ана жалаңаш бұлтындарды зираттатпау масхабтың қолында тұр да. Кім қалқаны қалып отыр? Сол көшеде сен қызыңды жалаңаш жүргізбеу кімді? Халықтың өзінің қолында тұр да. Көшеде жүрген анау тұрған сен арап сабағанша, сен сол ана қызыңды саба көшеде жүріп. Неге бұлай жүрсің деп? Шабас көзіңді. Сен қызың таяқ жеп көрсе, неге не үшін деп сұрайсың ғой? Мен шашым жайған үшін кеп бір түйіп кетті десе, сен қызыңа қолыңды өзің үшін қызыңда қорқады, сен де орамал тарттырып қоясың да. Сен ұрмасың деп. Міне қазір халық өзін өзін түзеу керек. Қазір ұятты осылай іздеуіміз керек. Біз ана шетелден елбектенеміз кегімізді. Кегімізді біз шайтаннан алуымыз керек. Дұрыс айтасыз. Міне, кекшілдікті шайтаннан алуымыз керек. Сен өзіңді ақпаратты біз неге өзгерте алмаймыз? Өйткені ақпаратта отырғандардың бәрі қаратын осы шайтандықпен өмір сүретінде. Ана отырған тілшілердің тілін кесу керек мынаған. Ар ұят деген жоқ қазір. Елбілік деген әшейін біздің арамызда көлеңкеміз ол. Мінекей. Елбіліктің бәрі ақымақ емес сана тұрған. Ана милиция кіндіп отыр, олардың бәрі ақымақ емес. Бұлардың бәрі мамандар. Тек оны мамандарды басқа салаға жұмсап отыр. Да? Оны жұмсап отырғаны, осыны өзіміз басымызға тілеп алып отырмыз. Біз арсызбыз, біз ұятсызбыз. Бізге тек қана хайуандық қана керек болғаннан кейін, бізге сондықтан хайуандықта тұрғыда басшыларды, хайуандық тұрғыда бізге мына сақшыларды, бізге хайуандық тұрғыдағы мынау тұрған жазушыларды осыны Алла Тағала бізге осылай қып басқартып қойып отыр да. Өйткені біз хайуанбыз да өзіміз. Біз малмыз біз. Біз кім екенімізді ұмытып кеттік. Ата бабаң өзің ата баба әруағың сенің әке шешең атаның сені соны жаралдың ғой. Соған тіл тигізіп қойып отырып біз ана күліп отырамыз да. Жақсы айтты оны шерік деп айт, серік деп айт деп. Сол баланы сабау керек еді да соны. Сонда оның тағдырын талқандамас еді. Егер де намысты болатын болсаң, сол шерік серік дегендерді сабаңдаршы мұны. Құдай соны қайта қолдайды да. Ол бұзықтық емес. Ол мінекей Алла жолында соғыс деген сол болады да. Сен аруағыңды қорлаған үшін деп соны сабау керек, соны жазалау керек мінекей. Сонда ғана тыйым болады мінекей. Сонда ғана біз есіміз жинаймыз. Сондықтан оған әркім өзінің үлесін қосу керек та. Бұның бәрін неде сен өзің түзеген сайын сен қоғам түзейсің. Сен арқылы Алла Тағала нұрын береді. Нұрсұлтан, сен шапырашының жұлдызын сөндірдің. Нұрсұлтан, сен қыздарың өз аздыр өзің тұқымыңды жойдың мінекей. Тоқаев, енді сен де соған амал қылып жатсың мінекей. Бұның айналып келгенде жазасын Құдай өздеріңе береді. Сол сияқты мәселен, сол сияқты ана іс басында отырған, мына полицияда сақшылап отырған, осылар сендер өздерің халықтарыңды ар-ұятсыздықты мінекей сендер қайта көбейтушісіңдер мінекей. Мінекей олар осының бәрін сендер енді жазасын аласыңдар. Анау отырған ақын жазушылар, сендер бар бүкіл мына өзің сезімменен шайтанның үнін халыққа таратушы болдыңдар. Енді сендер бұның жазасын алатындар. Мұны Інжілде де айтып кеткен. Сол сияқты мына отырған мына дінші масхабшылар, ана имамдар,
сендер осы уақытқа дейін халыққа өз ата-анасынан пайғамбарын туысқандық жіпті үзбеңдер деген, сендер қазақтың ғұрпын, әдетін, салтын, туысқандығын жібін үзіп, сендер әбіліске қызмет қылдыңдар, яғни шайтан жамағаты болдыңдар, сендер мешітті жындарға толтырыңдар. Енді бұны халық қаншама жастарды, ақылы толмаған жастарды азғындап, осыған қазық ақылдарын қазық қалғандыр. Енді сендер лағынетке қаласыңдар мінеке. Бірақ бұдан біз енді қалайда болса сендерді құтқаруға, осы сендердің алланың хабарын жеткізіп жатырмыз. Сондықтан әрбір мынау қасиет ата жолындағы кеше мына сендерге жақсы нығмет берді, нұр берді, халықты халық үлгі болсын деді. Сендер кесін осының бәрін дүниеге айырбастап, ағылдың сатын атын сатып, осы кезге дейін мінекей әбілеске қызмет қылып жатсың, оны жалғастырып жатсыңдар. Мінекей бұл қасірет ең жоғарғысы міне мына сендерде тұр. Сендер енді лағынетке қаласыңдар. Сондықтан бір күн болсын, бір сағат болсын, біз пир жалпы қазақ халқы, біз пир қауымдық жүйеге айналып болдық. Суға кетіп баратқан кезде, алла мен түсіндім деген ол кеш болады. Сондықтан суға кетпей тұрып, қазір судың жағасында тұрмыз, жардың жағасында тұрмыз, осы күн бұрын тәубеге келейік ағайындар. Осы тәуба ғана бізді құтқарады. Бізді ел билік те, Назарбаев та, Тоқаев та емес, біз жеке-жеке әрқайсымыз осы тәубеге келсек, біздің тәубеміз Құдайға жетеді. Құдай өзі реттейді бізге кімді басшы қылу, қандай несібе беру, бізге кімге ақыл беру, ол Құдайдың еркіне тапсырайық. Аман болайық ағайын. Жақсы аға, Алла тілектерімізді қабыл алсын, аруақтар қолдасын. Әумин.